Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Беларусь астанасы Минскіге барды. Онда Қазақстан, Ресей, Беларусь және Украина басшылары мен Еуроодақ өкілдері бас қосады. Тараптар Еуразиялық үштік пен ресми Киевтің экономикалық қарым-қатынасын, энергетикалық қауіпсіздік мәселесін, сондай-ақ Украинаның оңтүстік-шығысындағы ахуалды талқылайды деп жоспарлануда. Кездесу қорытындысы ақпарат өкілдерімен болатын баспасөз мәслихатында жарияланатын болады. Ал бесіктің бас қосуы жабық есік жағдайында өтеді. Айта кетейік, толық құрам дағы жиынға дейін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, Украина президенті Петр Порошенко мен екі жақты кездесу өткізеді деп жоспарлануда.